Армысыздар, көрермен, эфирде онлайн сұхбат. Біз бүгін Жамбыл ауданының әкімі Бағдат Әлиевпен сұхбат құрамыз. Бағдат Байшалы Мырза, қалыңыз қалай? Менің даусым жақсы естіле ме сізге? Жақсы естіліп тұр. Жақында Жамбыл ауданында сервистік әкімдік ашылды. Бұл орталықтың артықшылығы қандай? Birinciden selamatsızlar mı? Selamet. Bugün mün online suhbatka şakırıp, bizden mün odanda bolup atkan, atkarıp atkan işçilerin bärin, yani mün COVID-19 degen karın indetke karşı istilip atkan, atkarıp atkan şaruvanı halkka tüsündürüp, jospardımda jasağan jumıstarınız köpkenge bir rahmet aytamın. Bu jañağı birinci koyğan sırağın, bu oblıs kölemde bizden odanda 15-ci bolıp, servistik akimdik aşıldı. Onun odanda 36 kısmet türü körsetiledi. Bir yılın 9 ayında 34.218 kısmet körsetildi. Halkka bir yerin ortalıktandırılgan barlık kısmet türün körsetu. Onun negizgi basalası halkta her zirge abegerge salıp, her kengsege kolamay, her bir memlekettik mekemenin bir mamanı sol kengsede oturup, tiyisli cevaptı. Birine bir yeterip, arı bir adam şaqbatpay bağıtında halkka oñtaylı türde kızmet etu degen bağdarlama. Cifrlandıru jüyesi qoy sonda, ya tüsüngenimiz? Ya, dal özü. Jaqsı. Audan tırgındarımen online qabılda ötküzüp jürsiz bilemiz. Әлеуметтік парақшаңызды жіті бақылап отырамыз. Audan ortalığında azamattarga jer telimi müldem joq dep tüsündürgen ekensiz. Osını tarqatıp aytıp ötiñizşi. Bugün günge tarqatıp aytsaq, Jambıl odanı jıldan jılğa emes, künnen künge emes, sağattap ösude. Burun osı odanda osıdan 10 yıl burun, 15 yıl burun 80 000 halktın kölemde tıratın bolsa, kazır günde halktın sanı 170 000'a jetip otur, asıp baratır. Osı bağıtta kelu, köşüp kelu, köşu konu, munda tığız ornasu degen bağıttağı şarulardın onı bir günde orunday salı mümkün emes. Jäne halktın talap tilegi bir günde kelip köşüp kelgen ağayındardın басты мақсаты ұзынағаш қарғалы ауылына орналасу. Қазір күнде ауданның осы бір өзінде ауданға тұрған 9000 халық кезекте тұрады. Ал ауданның жері 95 жылы мынау жерге жекелікке алған кезде түгел барлығы бөлініп берілген болатын. Ол жеке меншіктің қолында. Сол кездегі мынау ауданның жаңа бас жоспар құрылған жоспар шегіндегі жердің бәрі таратылып беріп, оның жоспар түрдегі жаңағы электрлендіру, суландыру жұмыстарын бір жүрген жерін бір тартылып берді де, бүгін күнде ауданда қазір оны біз жекеліктен қайдан не сатып алуымыз керек, не келісім шартпен алуымыз керек. Бірақ ондай жер қазір ауданның орталығында жоқ болмауына байланысты, қазір біз оған жер жоқ деп айтуға негізсіз, оны біз көрші ауылдардан береміз. Неге? Бұл заңда тек қана ұзынағаш ауылына келіп тұрсын деген заңда ондай айтылған жоқ. Біз бізге келген азаматқа жарайды, қабылдаймыз, біз сізді қанағаттандырамыз, біздің берген жіберген жерімізге барасыз десек, ол ағайын кейде көніңкіремейді. Енді ол бір ұзынағаш пен қарғалға білсеңіздер шоғылдандыру мүмкін емес. 170 мың халықтың 70 мың ұзынағаш өзінде орталықта тұрады, аудан орталығында. 40 мың халық қарғалда тұрады. Ал бізде 24 селолық округ бар. 24 селолық округте 61 елді мекен бар. Ең алыс шалғайдағы ауылымыз үлкен деген ауыл білесіздер. Анау Балқаш теңізінің жағасында жатқан, одан кейінгі ауылымыздың үлкішегі 150 километрде. Ал сол ауылдарда қазір 1500-1000 жуыққан адамдар тұрады. Ал сол ауылдарда инфраструктураның бәрі дайындалған, мектеп, фаб, барлық жағдай түгел бар, ауыз су түгел қамтылған, мал жайылым жері бар. Енді соған барып берсек, біздің ағайын енді қалай? Пендешілік тек қана ұзынағаштан маған тауып береді. Әрине, мен оны бүгінде қанағаттандыра алмаймын. Жақсы, ғаламтор желісі жайлы айтып жатырсыз ғой жаңа Шалғайдағы. Мына Жамбыл ауданының білім саласындағы ахуалында білгім келіп тұр. Ауданнан Шалғай орналасқан Дегерес ауылдық округінде Е деген жаңағы деңгейіндегі интернет несі жұмыс жасайтын Мінбер кезет айтқан болатын. Осы жөнінде айтып өтіңіз, ол жақта ғаламторға шығу, қазіргі онлайн білім алу қалай болып жатыр? Мынау әрине қазіргі бұның бәрі мына жаңағы әңгімеміздің басында айтылған мынау аурудың кесірінен қазір интернет жүйесіне барлық аудандағы оқушылардың бір мезетте интернет қосылуы ол қиынға түсірген әбігерге салған анық. Қазір бізде ол жөнінде барлық ауылдарға волоконды оптикалық желілер тартылып,
Енді әрине бір күнде оның бір орнына келтіру мүмкін емес. Ол жерлермен қазір енді жұмысқа байланысқа шығып отырмыз деп толық айта аламын. Әрине ол арасында жаңағы алмай қалады, збой болады. Ол бір мәзетті соншама жаңағы абонент шығуына байланысты олды көтере алмай қалуы мүмкін деген менің өзім тұжырымым бар. Ал жалпы Шалғай ауылдардың бәрінде қазіргі заң бойынша 150-ге 180-ге жуық оқушысы бар, оқушы балалары бар мектептер жаңа қатысып оқиды. Қалғандардың бәрі бізде 34 мың оқушының ал жаңа 22 мыңы жаңа онлайн түрде оқып жатыр. Осыған байланысты Шалғай ауыл дегенде ол дегерес осы жерден бар жағы 65 километр жерде тұрған ауыл. Ондағы енді әрине тағы да бір кемшілік айтайын, енді әр ауылдың әр ауданның географиялық орналасу жағдайы да болады. Дегерес өзі сайдың ішінде Шұңқырға жан жағы таумен көмкерілген ауылына байланысты кейде жаңағыдай да бір келеңсіз жағдай болып қалады. Ол енді болашақтың ісі, ол орнына келеді ғой деген үлкен сенімдемін. Жақсы, ол үшін жұмыс жасалып жатыр дейсіз ғой, иә? Жасалып жатыр, жаңа айтып өттім. Қазір аудан бойынша республика көлемінде үлкен қаражат бөлініп, мынау біздің анау аудандық телекоммуникация жүйесі барлық елді мекендерге волоконды желілер тартып жатыр. Жақсы, бітеді. Жақсы, түсінікті. Кезекші мектептер жайлы айтып өтейікші. Жалпы мына кезексіз сыныптар жөнінде айтып өтсек болады. Олар мәселен сабаққа барған кезде сыныптарда жаңа сақтық шаралары қалай қадағаланып жатыр ма? Ол үшін бюджеттен ақша бөлінді ме? Қаржы бөлінді ме? Залалсыздандырылады ма сыныптар? Барлық жаңа мектепке баратын кіші сыныпта оқитын оқушылардың бәріне мынау қазіргі тілмен айтқанда залалсыздандыру жұмыстары коридор деген болады. Ол заңда қаражат бөлініп, оны бәріне анау бала мектеп кіргенде арақашықтықтап, әрқайсысы арақашықтықпен кешек бұл жер біздің мынау әрине тәртіппен жылдан бағынатын халықпыз, и балалар да қалай тәрбиелеймін солай алып жүреді. Кеше ғана мен сол үлкен Қасымбек ауылындағы жаңа мектепке барып құрылысымен танысып келдім. Сонда балалардың көрінісін айтайын деп отырғаным, балалар кәдімгі әлгі келе жатқанда солдаттар сияқты тұрып тұр, арақашықтығын сақтап. Ей, бұлар неғып тұр деп тұрады мәдейі. Біз мына мектеп сабаққа кіру үшін қазір алдындағы балалардың бәрі өз кезегімен шығып кетсе, біз соның артынан өзіміздің жаңағы кезегімізді сақтап кіреміз деп ауылдарында маска, қолдарының бәрін ата-ана қазір баласының қамқорын ойлайды, оның денсаулығын, қолдарында маска, сөмкесінде бәрін тексерін, сөмкесінде жаңағы әлгі шаршатын, дезинфекциялайтын аппарат, әлгі кішкентай бөтелкеде құжаттар нелер бар, ал мектепке кірерде оның алдында жаңағы дисбарьер дейді. Дисбарьер аяқ тазалап түртіп кіреді, ол обработка жасалып өткен сөмкеін жаңа шашып кіргізіп тұрады. Ол жағы енді толық қамтамасыз етілді бүгінгіде. Әрине алғашқы кезеңдерде қиындық тап болдық, мұны біз емес жалпы халық түсінбей қалды. Сол кезде жаңағы бір толқыған қиындыққа тап болған кездер болды, қазір халық та үйреніп қалды. Ал кейде пендешілікпен сол тәртіпке де бағынбағандар да кездесіп жатады. Оны енді шара түсіндірме жұмыстарын қазір барлық мекемелерде енді да каждого үйге де барып айта алмайды, мекемелерде мектептерде барлық балаларға түсіндіріп атып жатырмыз. Маска, дезинфекциялау құралдары қолдарында болу керек. Бәрекелді, сақтық шаралары барынша орындалып жатыр дейсіз ғой, қадағалау үстінде. Солай. Иә. Жақсы, енді айтып өтіңізші, мына Алматы облысындағы ең үлкен мал базары Ұзынағашта екенін білеміз. Ол жерге басқа облысты былай қойғанда көрші Қырғыз елінен, Ресейден де мал келіп жатады. Осы ірі базарды карантин кезінде қадағалау жұмыстары қалай жүргізіліп жатыр? Рахмет. Бұл Алматы облысындағы емес, бұл Қазақстандағы үлкен ірі базар. Ірі базардың бірі көршілес Қырғызстан мемлекетінде Тоқмақ базары. Бір базарда 2000-3000 жылқыға дейін барады. Ірі қара басқа малды қойғанда. Оның кейінгі Шымкенттегі Қарабұлақ базары. Сонан кейінгі орындағы біздің базар. Сонан кейін Алматыда ғана кішкентай бір базарлар бар. Сонан кейін Көксуда тұрған бір базар бар. Мал базары деп есептейміз. Осы үлкен мал базарына біздің апта сайынғы мынау халықтың қаражатын малын өткізіп қаражат пайдалану мақсатына жасалып жатқан шаруалар ол әрине карантин кезінде ол бізде жабық тұрды. Кейін мынау бас санитарлық врачтың тапсырмасы бойынша ашық алаңдарды ашылады деген кезеңдер уақытында ашып тұрылды. Жап деген кезде жазылды, халық түсінді. Оны бізде жаңа Ұзынағаш мал базар деген барлық телефонда жаңа жазылған өзінің бір жаңа қоры бар, қалай деп айтылады енді. Үйім бар, сол арқылы біз жазып береміз. Бұл аптада базар жұмыс жасайды.
bulaqtarda jasalmaydı degen ülken jañağı senimde ol meniñ telefonnan bastap barlıq awıldıñ xalqıñ turğındarında uzunagaş mal bazar degen jañağı nege kirgenbiz. Kalay deb aytadın. Chatqa kirgenbiz toys. Sol boyunca ol jumıs deydi. Ol jerde de jañağı ülken mal kiretin ülken disbarier saqtaladı. Ol günü bizdiñ jañağı monitoringdik gruppa bar. Olar barıp jañağı veterinariya salasındağılar öz çaruwlaryñ jañağı ülken жаңағы суландырып, хлорландырып қойған үлкен жаңағы дизбарьерді өткізеді. Машина мен көліктің бәрін, адамдардың өзінің жүретін жолын жасатып қойған, жаңағы дизбарьер қойғанбыз. Ол да сақталады. Әрине, бұл жерде бізге арысы анау Қостанайдан, Павлодардан мал келеді. Мына шет Өскеменнен, Семейден мал келеді. Мына Шымкенттен мал келеді. Болмаса, одан келіп бізден мал алып кетеді. Оның бәрінде қадағаланады. Birinci tolkunda karantin kezinde jabıq turdu deyip jatırsız jaña bir sözüñizde. Qazirgi jağdayda endi ikinci tolkunga dayındalıp jatırmız qoy. Qazirgi jağdayda jumıs istep jatır mı? Qazirgi jağdayda biz bas sanitarlıq vıraştıñ jaña därigerdiñ tapşırmasına baylanıstı biz aldına sürämiz. Bola ma, bolmay ma? Bolat degen waqta biz aşamız. Ärine. Ol endi aşpasqa bolmaydı. Ol kezde şetelden kirip jatsa qalay bolat şetelden? Şetelden kelgen kim joq? Biz endi Qırğızstandan mal kelip jatqan joq qazir. Kelip jatqan joq. Aha. Joq. Özümüzdün o şeydeki mal yani erine mınav en kazır ikinci tolğun basalıp kodayıp basalıp kızmaya koysun. Basalıp etken sağdaydı. Mınav daha bizden anav Semeyden geletin garantiyan javımız gerek. Sodan cibirmemiz gerek. Biz ötkünde solay bir özümüz alğaşka birinci kezende biz 8 blok post koyduk. Anav ülken Korday yolunda Ahterek aulının arasında gözümüzden jañağı şekerden bir post koyduk. Kansengel aulında o yüzden post koyduk. Бар дизбарьерді қатаң сақтықта бізде жібергеніміз жоқ. Енді заң қалай бізге тапсырма береді, бас дәрігердің, санитар дәрігердің, соның жоспарымен жұмыс атқарамыз. Жақсы, рахмет. Енді айтып өтіңізші, ковидпен күресу үшін қанша қаржы бөлінді? Ол енді бірінші кезеңде біз кәдімгі облыспен де ақылдасып отырып, ол бірінші кезеңге үлкен жақсы қаражат бөлінді. Құдай оны келтірмей ақ қойсын, тағы да айтамын. Айтып айландырмасын. Сол кездің өзінде бізде алғашқы толқынға емдеуге, дәрілеуге 67 миллион қаражат өзіміздің жергілікті бюджеттен бөлінген болатын. Ол толық игерілді ма? Игерілді. Игеріліп, сол міне 2 айлық дәрілік қор. Бізде қаншама төсек орындарын алдыңғы толқынға біз айтайық енді ауыртпасын, жақсы дайындалды деп айтуға мен толқығым бар. Ол бізден 4 ауылды үлкен-үлкен Ұзынағаштан, Қарғалы ауылынан, Ұзынағаштан 100 төсекке дейін, Қарғалыдан 50 төсектік, Мыңбаев ауылынан үлкен бізде, соның бәрінен біз жаңағы тиісті емдеу орындарының бәрін дайындыққа келтіріп ашып, қаулының арқасында аса неге орындығымыз жоқ. Әрине, бұл ауру халықты әбігерге салды, халықтың басына топылан талай жаман келтірді, талай азаматтардан айырылдық, қимасынан айырылдық. Халқыңыздың қанша пайызы осы ауруға шалдықты бірінші толқында делік? Бірінші толқында бізде енді есептеңіз 170 мың халықтың 210-ы ауырды. 210 адам ауырды. Ал енді қазір тіркеліп жатқандар бар ма? Бүгінгі таңға тіркелген жоқ. Тіркелген жағдайда ол қайда емделеді тіркелген жағдайда? Қазір күнде облыстың бас санитар дәрігердің тапсырмасы бойынша егер шыға қалған жағдайда біз оны мынаға бір орында әр жерде шашай бермеу үшін Еңбек Қазақ ауданына жібереміз. Ал енді тағы айтамын, оның енді келтірмей ақ қояйық, оны айта берсек деп шақырғандай боламыз. Ал енді келмей ақ қойсын, келген сол жаңағы біз бүгінгі дайынбыз. Иә, ал осы ауруға шалдыққан жағдайда ауданда емделетін жағдай жасалған ба? Ауруханалар бар ма? Толық жасалған. Оған біз енді алғаш үйреніп қалдық қой бәріміз. Алғаш иә, бәріміз де әбігерге түстік. Елдің бәрі жаңа неше түрлі жағдайға түсіп кетті. Ол кезде де біз жаңағы толқынды кейін есті жиналды, бәрі уақытында өз орындалды. Соның арқасында біз сақтап қалдық қой дейміз. Жақсы. Екінші толқын кезінде басталмай қойсын деп жатырмыз ғой. Дегенмен басталып кеткен жағдайда бізде дәріханаларда қажетті дәрілер таба аламыз ба? Мәселен, бірінші толқында бізге жаңағы парацетамолыңыз, аспириніміз тапшы болды. Таба алмаған жағдайлар болды. Дайындығымыз қалай екінші толқынға? Енді бүгінгі күнге екінші толқын деп жаңа айттық қой, енді бұл айту да керек, айтпау да керек, кейде ауызға да алғым келмейді. Халықтың тілеуін тілеп отырғаннан кейін осы мен басқарған өзім отырған 170 мың халық аман болса екен деп тілейміз. Халықтың басынан әует келмесе екен, солардың
Tabanına kirgen çöngü mağan kirsegen degen tilekte oturamız keldi mine. Biz sol ушул жерде халыктын башына отурганнан кийин биз халыктын жагдайын толук карабыз керек. Ол жагдайда бүгүн облустан үлкөн каражат бөлүнүп, үлкөн мына жаңагы кислородный станция дейбиз го энди. Оттогу беретин, ава беретин. Сону азыр сөткөсүндө 36 000 литр эмти деген Түркия элинен алдырган үлкөн кондурго жаңагы станция курулду, коюлду. Бүгүнкү 139 жаңагы ава жута беретин түтүкчөлөр орнотулду, нүктөлөр. 39. Я 139. 139, аха. 139. Енді қазіргі күні тақ жоспардағы бүгін күнде кеше ғана үлкен жаңағы комиссия құрамы келіп қайтты. Бізде мынау жақын арада үлкен не ашылмақ, мынау балалар үй роддом. Ұсынатын үй. Біз соның аясында қазіргі күнде бізде облыс бойынша қазір біздің регионда Қаскелеңде, Еңбекші Қазақта жаңағы леде ғана Алматы қаласында жаңағы ПЦР-ден кесіне түзетін орындар бар. Енді біз соны арғай халықты сандалтпас үшін жаңағы кесіне өтуге өзімізде де соны ашсақ деген үлкен түкірмен қазір жұмыс істеп жатырмыз. Онда жақын арада ашып қалармыз деген жоспарымыз бар. Жақсы. Енді кәсіп саласына көшейікші, Бағдат мырза. Кәсіп саласына, кәсіпкерлерге қаншалықты әсер етті осы карантин, пандемия? Бұл енді әсер етті, біраз әсер етті ғой, әбігерге салды, әсері болды бұл аурудың. Қаншама біз анау базарлар жабық тұрды. Мұның енді жаңағы кәсібін тауып отырған базардағылар ойда отырып қалды. Оны бізде түсінеміз, халықта түсінді. Әрине біздің ауданның 25-30% сол кәсіпкерліктен налық түсімдерінің, бюджеттің налық түсімдерін беріп отырған кәсіпкерлердің бәрі тоқтап та қалды. Бірақ енді оған біз бүгінде қарап отырғанымыз жоқ. Соны ары қарай ол тоқтаса, екінші резервті ойластырып, оның ар жағын толықтыру мақсатында бүгінгі біз өзімізге тапсырылған мемлекеттің алдында өзіміздің алға қойған жоспарымыз жаңағы бюджеттің түсімдерін былтырғыдан кем емес, алдыға жапармасақ оны кейін тартқанымыз жоқ. Енді ол халық түсінуде. Түсіндіріп мен өзім шығам көшеге, түсіндіріп айтамын. Мен енді өзім халықтың ішінде жүрген адаммын ғой. Барып ол міндетім менің бірінші. Барып бәріне түсіндіріп, әрбір мекеме магазинге кіріп жағдайын айтып, осы қиын кезеңде істей қалған кәсіпкерге сен мынау бағаны көтерме, халықтың несіне қалма, өкпе назасына деген үлкен жұмыстар атқарылды. Соның арқасында біздің халық бір кісідей жұмылып осыны алып шықты деген сенімдемін. Жақсы, Бағдат мырза, сіздің қазір халықпен тығыз қарым қатынас жасап жүргеніңізді білеміз. Карантинге байланысты мына азық түлік бағасында айтып өтіңізші, оның қымбаттауын қалай қадағалап жатырсыздар? Той томалағымыз бар арасында. Мен өзім, мен бастап өзім бірінші. Сол үлкен-үлкен кәсіпкердің мынау базарда отырған, болмаса үлкен дүкендері мынау сеттер, соның бәрін аралап шығам. Аралап, майдам, ағайын, халық қазір бұл да соғыс екінші түрлі. Біз мынандай жағдай тап болғанда сендер халықтың қалтасын сорып байыған ішаққа бармайды, алысқа бармайды, елмен бірге болыңдар, түсіндірме жұмыстарын айттық. Содан шектеу бағын асып кеткен аса баға көріп тұрғаным жоқ. Бәрі дұрыс келатыр деген ойдамын. Баға тұрақты ғой базарларда. Тұрақты. Бүгінгі күнгі бағалар тұрақты. Қазіргі таңда енді қазақ тойдан қайтпаған ғой. Ылғи да той, тойшыл халықпыз. Дәл қазіргі жағдайда той жасап жатқандар бар ма? Айыппұл салынып жатыр ма? Оларға қандай нелер, шектеулер қойылып жатыр? Оны да өте дұрыс. Енді бес саусақ бірдей емес қой, айналайын. Қаншама мониторингтік жаңағы біздің азаматтар жүреді, аралайды, түсіндіреді. Но кейде онда біз пендешілікке салынып шектен шығып жатқандар кездеседі. Кейде соны қарап қынжыласың, айналайын, қоя тұрыңдар, мына қиындық заман өтсін дегенге кейде бір келе алмайтын сыңар жақтық езуге тартып кететін азаматтар бар. Бүгінгі күнге мынау бір айдың өзінде біз 14 әкімшілік жауапкершілікке тартылды. Жеке 8 кәсіпкерге карантиндік режимді бұзған үстінде оған да айыппұлдар салынды. Кейде біз қазір 8 миллионға жуық па жаңағы айыппұл салдық. Енді оны мәселе айыппұл салып қорқыту емес, оны түсіндірме жұмыстары негізгі болу керек. Енді пенде болғаннан кейін болады, кейде сол тыңдағысы келмейді. Енді онымен де жұмыстар жүргізілуде, енді халық түсініп қалды дегенмен де.
Жақсы, тыйылды дейсіз ғой, сәл болса да. Аздап тыйылды. Аздап емес, кәдімгі тыйылды бұл. Жақсы. Енді мына Шалғай ауылдарда тұратын азаматтарға ауру жоламайды деген пікір қалыптасып кеткен. Оларға қаншалықты түсіндіру жұмыстары жүріп жатыр? Шалғай ауылдардағы тұратын азаматтарға мынандай ауру жоламайды деп жатырамыз. Жоқ, онда енді біздің ауылда алаңсыз жүріп жатқан сияқты. Onda yasa bolu koygun jok, kalktarga, jañağı biz osu basılganda, bas därigerdiñ esimen, jañağı aytıp oturum koy, biz birinşi günden gazetterge material jarlığımen bastadık, özimizdiñ awdandık gazetke. Jäne är äkimge tapsırma berip, osuna awulga jinap alıp koygun jok mümkinçilik bolmadı, jeke kadagalap ösüp, osu tura osu kalpta, bärin tapsırmasın berip, är bir awuldıñ bärin, awuldan çıgu, kiruin, kelu, ketuudi bakılıp oturatın, ülken komissiya kuruldı, kalkka tüsündürüldi endi. Bizde onday bir ters oy bolgan jok, Şalgay awulga jolamaydı degen. Ол ауамен келем ма, сумен келем ма, оны ешкім әлі зерттей қойған жоқ. Бірақ ондай ұғым болған жоқ. Бәрі бір ағында келе жатыр. Қазіргі таңдағы Бағдат мырза, дәрігерлердің жағдайы жайында айтып өтіңізші, оларға қаншалықты, қандай жағдайлар жасалып жатыр? Енді бұл жерде басты мәселе, мені бұл ауру бәрімізден айналып өткен жоқ, өзімде сол осы аурудың бір шетін көріп, өзіміздің елдің ішінде болайын деп больницадан мен де жатып шықтым. Сол кездегі осымен алысқан, өзі дірілдеп, қалтырап, ауырып тұрып, сенің жағдайыңды сұраған врачты көргенде көзіңе жас алғым келеді деген жағдай болды. Өзі ауырып тұр, шыдай алмай. Ал ол келіп сені емдеп, сенің жағдайыңды біліп отыр. Сен ауырып тұрсың, айналайын дегенде, аға ауырып тұрсам да елді емдейді деген жаңағы ойда болды. Оның бәрін мен өзімнің жеке неммен осында мынау өткенде бір саябырсыған үйден бәрін шақырып отырып тек түгел рахметімді айттым. Сол арпалысқан азаматтарға бас дәрігермен әрине кешегі біздің менің қасымда жүріп қоян қолтық бала кезінен бірге өскен менің ауданның бас дәрігерінің өзі маған сіз ауырмаңыз, сіз ауруға болмайды деген азаматтың өзі менен осы ауруымның кесірінен кетіп қалды. Өкінішті. Енді соның бәріне өзімнің алғысымды айтып отырып өзімнің жаңа мақтау мадам марапаттауымды көрсеттім. Оның сыртында екі дәрігерге жаңағы үй берілді. Енді мемлекеттен бөлінген доллар енді өзі алып жатыр. Ал біз жағынан үлкен жаңағы екі пәтер берілді. Қолда көрсетіп отырамыз. Меған келген қандай мәселемен келген жаңағы врачтар болсын, медсестер болсын, бәрі менен ешқашан алдымнан өлі жаңағы ренжіп шыққан емес. Мен ешқашан да біреудің бетін қайтарып қатысы адам емеспін. Оның бәрі өз орнында өз көңілін тауып жатыр. Мен әлде осы сіздер арқылы айтқым келеді. Сол дәрігерлерге ауданның 2000-ға жуық дәрігері бар. Соның бәріне таза жүректен алғысымды білдіргім келеді. Бәрі алысты, бәрі күресті. Кейде бір ұғымда болмады бізде қазір мына дәрігердің арасында. Ол ауруға қатысы жоқ болмаған дәрігерлерді кейде бір жаңағы пенделікке санап отырып айтамыз. Мен де сол кезде жұмыс істедім. Маған нақ көтерме қаржы төлемейді деген. Оны түсіндірдік, бірақ түсіндірдік, айттық, ол болмайды. Ал жалпы дәрігерлер деген қауымға рахмет айтамыз. Осы солардың арқасында біз көп нәрседен халықты аман алып қалдық. Жақсы, бізде ауданда енді дәрігерлер жеткілікті ме? Бізде жеткілікті. Біз қаладан алдырамыз. Қаладан келіп істейтіндер де бар. Былай жалпы бізде анау дәрігер деген тұрақсыздық, дәрігер деген сұраныс оншасы көп емес. Енді бар әрине, бір әлгі өте мынау қай узкий специалист дейміз бе? Соның аясында болмай қалуы мүмкін. Ал тақ бәрі түгел келген. Оның сыртында мынау дипломмен ауылға деген үш врачқа жаңағы бір детский врач, бір жаңа курстер гинеколог. Осы бағдарлама арқасында бізге жұмысқа қабылданды. Жақсы, енді ауданға келем деген жас маман дипломмен ауылға деген бағдарлама бойынша ауданға келіп жұмыс жасайым деген жастар болып жатса, оларға қандай жағдай жасалған? Оны бірінші ауылға диплом бағдарламасы бойынша мемлекеттің берілетін қаражаты болады. Жаңағы. Ол бағдарламада. Ол бағдарламамызды ауытқымаймыз, оның бәріне біз келем дегенге құшақ жайып қарсы аламыз. Ал ол бағдарламадан бөлек жас маман. Кезек енді мынау үй жағдайы, қалған жағдайдың бір қандай сұрақ болады өзінің тиісті сұрағының. Ол шешуге тырысамыз барлық мәселенің бәрін. Құшақ жая қарсы аламыз деп отырсыз ғой енді. Да. Қазіргі таңдағы ұстаздардың біліктілігі қандай?
жаңа жүйеге толығымен үйренді ме? Жаңа жүйе әрине үйренеді ғой оның бәрін. Үйретеді, өмір үйретеді оны. Біз емес, өмір үйретеді. Ол жағдайдың бәрін. Қазір ауданда ол кісілердің біліктілігін арттыру бойынша жаңа арнайы курстарға жіберіліп тұрасыздар ма? Жіберіліп тұрады. Өздерінің жоспарлы жұмыстары бар, сол бойынша жіберіліп тұрады бәрі. Басты мәселе газдандыру. Қазір енді ақыретің бәрі тыңдайды. Осыны көреді қазір. Ертең айта кетуім керек. Ауданның әлеуметтік экономикалық саладағы табыстарда айтып ауызға тұрарлықтай үлкен жұмыстар жүргізіліп жатыр. Мынау неге қарамастан негізгі бас сала ауыл шаруашылық саласы, ол жөнінде де үлкен жұмыстар атқарылды. Біз енді бұған қарап отырған жоқ. Енді ол істелген шаруа 9 айдың қорытындысымен облыстың алқан мәжілісінде қаралды. Жақсы үрдіске жеттік. Ол жөнінен біз енді қазір қайталап жатудың қажеті жоқ. Осы өткенде ғана келіп менің анау көшпелі сұхбатымды алып осында біраз журналистер келіп қайтты. Ауданды аралады, атқарған шаруалардың бәрін көрді. Биылғы мынау бизнес жол картасы арқылы бөлінген қаражаттардың бәрін оны саралап көріп өтті. Ол жөнінен де қайталап жатудың қажеті жоқ сияқты. Бірақ енді айтылмай тұрған мәселе газдандыру мәселесі бізде қазір қолға алынды алмай деген үлкен мәселе. Қазір бүгінгі күнде бізде 61 елді мекен бар. 61 елді мекен. Соның 67% 67% құрап отыр. Мына негізі қалай десеңіздер, біздің ауданның жалпы халқы үлкен-үлкен ауылдарға шоғырланғанда, алыс шалғайдағы ауылдарға газдандыру жұмыстары жүрмей жатыр. Енді болашақтың ісі. Қазір 67% оңай емес. 24 селық округтің 12 селық округында бізде газдандырылды. 12 сынау жаңа айтып өтім үлкен деген ауылдан бергі өздеріңіз білесіздер. Журналистік сапармен бардыңыздар, көрдіңіздер, үлкеннен бергі ауылдардың біраз кішігірім ауылдары бар. Енді болашақтың ісі. Қазіргі күнде сол енді 67% деген жаман көрсеткіш емес газдандырылған. Қазіргі күнде 5 елді мекенге жоспар мынау ПЕЗ-де жобалау сметалық құжаттар жасалып жатыр. Енді оны қоссақ, сонан кейін мынау енді бүгін шешіледі тағы да төмендегі 12 мың халық тұратын 5 ауыл мынау төменгі жүретін Қарағандының жолының бойындағы жүретін жолының бойында 5 ауыл да 12 мың халық тұрады. Оны газдандырсамыз деген жоспар бар. Сонымен біз біраз уақыт осы толығымен болмаса да 90%-ға дейін газдандырсақ деген үлкен жоспар жұмыстарымыз бар. Ал негізгі үлкен елді мекен ана Мыңбай ауылы, Ұзынағаш, Қарғалы, мынау нердегі Сарыбай ауылы үлкен үлкен елді мекендер түгел газдандырылып болды. Ал ендігі жоспар арқа соны газдандырсақ деген, халыққа қызмет жасасақ деген осындай жеткіздік деген үлкен жоспарымыз бар. Ол болашақта болады. Ауданның әлеуметтік экономикалық жағдайына ойсайықшы, Бағдат мырза. Экономикаға пандемия қаншалықты әсер етті? Мен жаңа айттым ғой, экономикаға біз енді бүйірде ешқандай осы ауру екен деп әлсіретуге ешқандай неміз жоқ. Оған артқа шегінетіндей жоспарымыз, оны біз жермеміз керек қазіргі күнде. Барлық жоспарланған жоспардың бәрі біз түгел орындап, жаңа айттым ғой, 9 айдың қорытындысы бойынша біз түгел алып шықтық. Жоспар орындалды. Мысалы ауыл шаруашылығы. Басты сала ауыл шаруашылығы. Ауыл шаруашылығын биыл 9 айда біз 60 миллиард 671 миллион теңгенің өнімі өндірілді. Бұл облыс бойынша сол 4-5 орында келатырмыз. 3 орында келатырмыз. Өндірген өнімнің көлемі бойынша. Енді облыста білесіз, ең үлкен ауылдан болғаннан кейін біз енді облыс бойынша қой мен ешкі жаңағы ұсақ тұяқты малдардан 1 орындамыз. Түйеден 2 орындамыз. Құстан 6 орындамыз. Ал енді биылғы жоспарланған барлық мал басының саны түгел 9 айда шықты. 121 500 ірі қара бар. 800 мың үстінде қой бар. Қыстыққа уже қыстатуға кетіп бара жатқан 37 мың жылқы бар. 2 мыңға жуық түйе бар. Осының бәрі мына ауданның экономикасына жақсы әсер етті. Оның бәрі біз тек қана ауыл шаруашылығы мен осыны өзгертіп алып шықтық. Бұл жөнінде біз қазір жақсы көрсеткішті келе жатырмыз. Қысқа дайындықтың түгел бәрі қамтамасыз етілді. Биыл жыл біздің аудан үшін өте қолайлы жыл болды деп есептейміз. Астық айналымға 20 центнерден айналымнан өнім берді. Ол бізде өте жиі болуы мен жағдай. Бұл өзі өте бір
үлкен құбылыс 25-ден жемшөп толымен қамтылды. Вот малдың несі қамтылды, түгел жемшөппен қоры бойынша. Енді ол жағынан біз қазір қысқа толық дайын деп айта аламыз. Енді оның сыртындағы қазіргі жасап отқан енді мынау қарап отырған ештеңке жоқ. Халықты азық-түлікпен қамтамасыз етуден бағдарлама болған баяда. Азық-түлік программасы. Ол жөнінде мен белгі бас тапсырмам. Мынау кеңес үкіметінің кезінде нан болса ән болады деген үлкен тақырып болған. Вот сол бағытында қазір ауданға биыл 10 мың гектарға дейін күздік бидай себу жоспарын орындап шықтық. Жылдағы 13 мың гектар себілетін болса, біз сол 23 мың гектарға жуық астық, күздік астық септік. Ол халықтың әл-ауқаты нан бағдарламасы. Нан болмай, ән болмайды деп айтамын. Қарын тоймай, ішін қалғалысқа бара алмаймыз. Оның сыртында мынау қалаға жақын деген біз қалаға жақын ауданбыз. Мегаполис қаланың қасында жатқан. Енді оны көкөніспен қамтамасыз ету жағдайында жаңағы мынау былтыр жоспарлап қойып едік, мынау пандемияның сол кішкене әсері тиіп тұр. 15 гектарға біз үлкен көкөніс жаңағы кешенін салсақ па дегенбіз. Енді дайын тұрмыз, әлі Грециядан келетін, Латвиядан келетін, шетелден келетін жаңағы оборудование керекті құжат құралдар келе алмай жатыр, шыға алмай. Егер ол болғанда біз оны бастап бітіретін едік деген жоспарлар бар. Енді бізде қазір рахмет. Аха, жақсы, рахмет. Бағдат мырза, бүгін бізге осындай ақпарат беріп өткеніңізге алғыс білдіреміз. Құрметті көрермен, эфирде болған онлайн сұхбат, біз сіздермен қоштасамыз. Бүгін бізге ақпарат беріп өткен Жамбыл ауданының әкімі Алиев Бағдат Байшалыұлы болатын. Келесі эфирде кездескенше, аман сау болыңыздар.